Өңірдегі кез келген өзекті мәселе назарымыздан тыс қалмайды. Қайырлы кеш көзқарақты көрермен, арнада тікелей эфирде. Ақпараттық сағат бағдарламасы студиямыздың бүгінгі қонағы Шалқар ауданының әкімі Жанболат Жидехан. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қайырлы кеш, құрметті жерлестер, көрермендер. Бүгін енді сіздермен тікелей эфирде кездескеніме өте мен қуаныштымын. Иә, шынымен де біз қазір тікелей эфирдеміз. Телефон нөмірі 22 11 55, кез келген уақытта хабарласып, көкейкесті сауалдарыңызды қоя аласыздар. Әсіресе Шалқар ауданына қатысты, Шалқардың әлеуметтік-экономикалық даму мәселелеріне қатысты алдымен сұрақтар леге келіп түскенше, Жанболат Өтеғұлұлы, өзіңіз жауап беріп өтсеңіз. Жалпы енді Шалқар ауданы Ақтөбе облысының оңтүстік шығысында орналасқан ең ірі аудандардың бірі. Бұл енді Шалқар ауданы Ақтөбе облысының Байғанин, Мұғалжар, Ырғыз аудандарымен шектеседі. Оңтүстігімізде Қызылорда облысының Арал ауданы, әрмен қарата Өзбекстан Республикасымен шектесіп жатқан ең ірі аудан, енді орталықтан да қашықта орналасқан. Иә, расымен де көлемі жағынан да, халқы жағынан да ірі аудандардың бірі, иә, облысымыздағы. Енді жалпы біздің енді жеріміз 6 185 000 метр жерді құрайды. Біздің енді аудан орталығынан Шалқар қаласы болғаннан кейін, Шалқар қаласынан Еуропа, Азия және Жезқазған мен темір жолы өтіп жатыр, осының транспорты. Жалпы халқымыздың саны кешегі 1-ші қазанға есептеген кезде 42652 адам болды. Жалпы бұл облыс халқының 5% құрайды. Экономикалық белсенді халқымыздың саны 22453 адам. Бұл 52,8% құрап отыр жалпы халықтың. Енді жалпы 2022 жылдың қорытындысымен таныстыратын болсам, есепті кезеңде негізгі капиталға жалпы 29 087 000 теңге түсті. Сондай жұмыстармен біздер осы биылғы жылдың 11 айының қорытындысын 140,4% орындап отырмыз. Есепті кезеңге біздің өнеркәсіп өнімдерінің көлемі де өткен жылмен салыстырғанда жақсы бағытқа жұмыстанып жатырмыз. Бұл дегеніміз 8,1% құрап отыр. Жалпы өңдеу өнеркәсібінің көлемі 16 554 000 дегенді құрады. Өткен жылмен салыстырғанда 108,1%. Оның ішінде тәукен өнеркәсібі 44,2% құрайтын 7 322 000 теңгенің өнімдері өндірілді. Бұл 109% орындалды. Өңдеу өнеркәсібінің кәсімі 50% құрады. Бұл 8 255 000 теңге. Бұл 133,6% құрап отыр. Аудан экономикасын дамытудың ең басты міндеттері тәукен өнеркәсібіндегі тәуелділікті азайтып, елдегі өңдеу өнеркәсібін дамыту бірнеше жылдан бері келіп қалған мақсатымыз біздің. Осы мақсатқа қойылған мақсатқа байқап отырғандай, қазіргі таңда көрсеткіштеріміз осы мақсатқа қол жеткізгенін көрсетеді. Алдағы уақытта да бұл жұмыстар өзінің жалғасын табатын болады. Жыл сайын біздерге өндірілген өнім көлемдері жақсы көрсетіп келе жатырмыз. Кестеге қарап отырсақ, инвестиция бойынша көп қаржы жұмсалған екен, иә? 29 087 000 деген инвестиция тартылды биылғы жылға. Өндіріс көлемі де міне жаңа айтып өткендей, 16 554 000 өндірісі өндірілді жалпы. 20 757 бұл ауыл шаруашылығы, иә? Ауыл шаруашылығының өнімдері. Шалқар қаласын біз білеміз, аудан білеміз. Ең негізгі кәсіптің бірі мал шаруашылығы сіздерде. Осы шаруашылықты дамыту бағытында мемлекеттен қандай да бір қолдаулар? Жалпы енді аудан, өте дұрыс айтасыз. Жалпы аудан ауыл шаруашылығы ауданы, оның ішіндегі мал шаруашылығы ауданы біздің аудан. Енді жалпы 23 ауыл шаруашылық кооперативі бір жауапкершілікті сетесі жұмыс жасайды қазір мұны. Сонымен қатар 600-ге жуық шаруа қожалықтары, 595-ін нақты айтсақ, шаруашылықтар жұмыс жасап жатыр. Мал басының барлық түрлерінен биылғы жылға өсім бар. Мүйіздері қарадан да, қой ешкіден де, жылқы басынан да, түйе басынан да барлық бастардан өсім бар. Бұл өсімнің өзі тек өсім емес, 113%-ға, 150%-ға дегенге, 114%-ға дегенге өсім байқалып отыр биылғы жылы. 54 975 мүйіздері қара биыл тіркеліп отыр. 125 000 қой ешкі, 50 732 жылқы, 15 000-ға жуық түйе бастары тіркеліп отыр. Жалпы он айдағы осы ауыл шаруашылығы саласы бойынша өнім көрсеткіштері 20 757 000 теңгені өтеп отыр. Бұл дегеніміз ет өңдеу, сүт өңдеу, бұл шаруашылықтардың барлығы да енді жұмыстарын жақсы жалғастырып келе жатыр. Жаңа өзіңіз айтқандай, мемлекет тарапынан қолдау әрине көрсетіледі. Осы малдың басының көбеюіне байланысты жыл сайынғы біздің дайындайтын жем шөптеріміз бар. Қазіргі күні бізге осы 22 жылға берілген 293 тонна шөп дайындау керек болса, соның барлығы 100%-ға орындалды. Осы өздерінің шаруашылықтарына дайындаған мал азықтарының 142 шаруа қожалығы мемлекеттен 424 000 теңге несие көлемінде субсидия алып отыр. Бұның өзі біздің шаруа қожалықтарына үлкен қамқорлық, көмек. Сонымен қатар осы ағымдағы жылы біздерге берілген тапсырма бойынша 700 бас мүйіздері қаралу керек болды. 2200 бас қой ешкі алу керек болды.
Bunun barlığı artıq men orındaldı. Qazir günü şarbaşlıkların barlığı özlerine kajetti alatın texnikaların barlığın lizingi aldı. Mal basının osılay ösimdere baykalı oturum. Енді кәсіпкерлікті дамытудың ұлттық жобасы аясында 2021-2025 жылдарға арналған жобамыз бар. Біздің осы 2022 жылға 85 жобаны біз іске асырамыз деп жоспарлағанбыз. Қазіргі күні 93 жоба іске асырылды. 775 миллион теңгенің біздің кәсіпкерлеріміз осы малға басқа да қажеттілігіне байланысты несиелерін алды. Жалпы енді аудан өзіңіз білесіздер, Шалқар ауданы кәсіпкерлікпенен, мал шаруашылығымен ертеден айналысқан аудан. Сол себептен бізде де енді мемлекеттің қолдауын әрқашан да көріп отыр біздің аудандағы қожалықтарымыз. Есіңізде болса, ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев референдум кезеңінде аудандардағы игерілмей жатқан жерлерді қайтадан халықтың құзыретіне беруіміз керек деді. Ауданда енді Шалқар ауданы жер көлемінен де бағаны айтып өтті қой, ірі аудандардың біріне жатады. Ол жерді игеру, пайдалы мақсатқа пайдалану жұмыстары қарқынды жүріп жатыр ма? Жалпы енді жер көлемін игеру қазіргі күнде біздер конкурстық дәрежеде біздер барлық шаруа қожалықтарының сұраныстарына байланысты беріп отырмыз. Биылғы жылы осы 2022 жылдың өзінде 32 жалпы 132 жер телімі берілді. Бұлымыз 303 мың гектарды құрайды. Бұл мақсатта енді ауыл шаруашылығы саласының қызметкерлеріне берілді. Және осындай мақсатта бұрында алып пайдаланылмайтын жерлерді кері, жаңа айтқандай, кері қайтару жөнінде 23 жерді 76.513 гектар жерді мемлекетке қайтарып бердік қазіргі күні. Сондай қайтарылған жерлерді сонымен қатар келесі жылға жоспарлап шаруа қожалықтарына айналымға енгізіп отырмыз қазір. Экранда көрсетілгендей үш мақсатқа пайдаланған екенсіздер, ауыл шаруашылық саласына, тұрғын үй, сонымен қатар кәсіпкерлік саласына. Кәсіпкерлік саласына, иә. Нақты айтып өтсеңіз. Жалпы тұрғын үй мақсатында 96 гектарды құрайтын 120 жер учаскесі табыс етілді жеке адамдарға. Оның ішінде 48 мың гектары 60 жер телімі мемлекет қорына кейін қайтарылды. Бұлар енді 3 жылдан асып кеткен заңға сәйкес 5 жылға дейін рұқсат бердік. Сол кезде де салмаған жерлерді біз енді 60 жерді мемлекеттің қорына қайтарып отырмыз. А кәсіпкерлік мақсатқа 9 жер телімі берілді, 3-ші аукцион арқылы. Оған да 2 миллион теңгедей жергілікті бюджетке қаражаты түсті қазіргі күні. 2022 жылы осы Шалқар ауданы бойынша шаруашылықтар мен жеке тұрғындардың барлығы 570 гектар жерге картоп, көкөніс дақылдарын ексе, биылғы жылдан бастап біздер 500 гектар жерге мал азық дақылдарын ектік. Бұл енді бірінші жыл егіп жатқанымыз бейін. Келесі жылдары бұны тағы қайта ұлғайтамыз. Барлық жалпы егілетін егістік көлемі Шалқар ауданы бойынша 170 гектарды құрап отыр қазіргі күні. Иә, расымен де біз сіздерді тек мал шаруашылығымен білеміз. Егін шаруашылығы мен таң қалдырып тұр. Алда нәтижелі жұмыстар болады ғой. Әрине, алда енді біздерде енді өздеріңіз білесіздер, қазіргі күні көл жағалауына егетін 12 шаруа қожалығымыз қазір осы егістікпен айналысып отыр. Бақша дақылдары, картоп егеді, халықты сумен қамтып отыр. Енді болашақта біз әлде де әрмен қарай дамытып осы жұмыстарды жандандыратын боламыз. Бәрекелді, жұмыстарыңызға сәттілік. Енді аудандағы ең өзекті мәселелердің бірі әлеуметтік жағдай, оның ішінде жұмыссыздық мәселесі. Қазіргі таңда жұмыссыздық мәселесі енді жалпы ауданда кеше жаңа айтып кеткендей 11 айдың қорытындысы бойынша жұмыспен қамту шараларында 4500 адамды қамту жоспарланды. Биылғы жылы бұның орнына 3653 адам жұмыспен қамтылды. Бұл дегеніміз жалпы 91-де 2%-ға құрап отыр. Жалпы бұл жұмыспен қамтуға облыстық бюджеттен, республикалық бюджеттен, ұлттық қордан, жергілікті бюджеттен қаражаттар бөлінді. Тиісінше барлық біздің көшеген мәселелеріміздің барлығы қол жеткізді деп айтуға болады. Бұның ішінде жаңа бизнес идеяларын іске асыруға арналған 400 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде қайтарымыз ұлттық қордан грантқа 74 адамға грант берілді. Бұның барлық қаражаттары игерілді. Қазіргі күні өздерінің бизнестерін адамдарымыз бастап жатыр. Гранттың көлемі қандай? 1 миллион 200 мыңнан жергілікті ұлттық қайтарымсыз грант, қайтарымсыз гранттар беріліп жатқан. Сонымен қатар енді облыста өтетін 2 миллион мен 5 миллион арасында гранттар бар бізде. Бұл гранттар бойынша бізде Базой ауылының округінде бір қарындасымыз осы 3,5 миллион грант алды. Жақсы, сөзіңізді бөлейін, хабарласқан көрермен бар екен. Алдымен құлақ түрейік, содан кейін осы мәселеге қайтып келеміз. Қайырлы кеш, сізді тыңдап тұрмыз. Қандай мәселемен хабарластыңыз? Ат жөніңізді айтып өтсеңіз, содан кейін сауал аламыз. Ассалаумағалейкум. Мен Шалқар ауданының тумасы боламын. Есімім Амантай. Менің көтерейін деген мәселем мына Шалқар көлінің табанын тазарту жұмыстары болып табылады. Иә. Бұл жұмыстар бірнеше жылдан бері атқарып жатқаны бәрімізге белгілі, қуантып жатыр. Ендігі сұрақ былай болып тұр. Бұл қазіргі таңда жұмыс барысы қалай болып жатыр және қашан аяқталады деген сияқты мәліметті білейінші деген едім. Облыс орталығында 2021 жылдың басында қателеспесем е, осы экологиялық аймақтардың жағдайлардың мәселелердің бірі ретінде осы Шалқар көрі.
тілге тие кетилген болатын. Қазір қандай жұмыстар атқарылды? Қазір енді Шалқар көлінің табанын тазарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы бұл жұмысқа республикалық бюджеттен 3 млрд 52 млн теңге қаржы бөлінді. Қазір бұның қаражаттарының барлығы облыстық құрылыс басқармасы арқылы жүргізіліп жатыр. 2 жыл болды, міне 2021 жылдың сәуір айында басталды жұмысы. Қазіргі күні түбін тазарту жұмыстары, жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жан-жақтарын тегістеу жұмыстары, шөптерін қиып алу жұмыстары қазір аяқталып тұр, тоқтатылады ертеңгі қыс айында. Белгілі бір маусымда қажет ететін жұмыстар ғой бұлар. Енді міне келесі 23 жылға тағы да осы жұмыстарды аймақта жалғастыратын болады. Тереңдететін жұмыстарымыз бар, ішінде жасалатын барлығы да бақылауда тұр. Бұл жұмыстар енді 2023 жылы сұрап жатыр, қай уақытта аяқталады? 2023 жылдың қараша айында аяқталу керек. Қазіргі уақытта нәтиже бар ма? Нәтиже бар. Тереңдетілген жерлерде биыл бірталай су тоқтатылды. Сонымен қатар осы Толағай осы 2050 жауапкершілік зерттеуін жасап жатыр. Біздерге енді ауданға келетін жаңағы судың Қауылжар өзенінің бойын тазартып, көмектесіп, барлығында өздерінің енді робада жоқ, бірақ сондай жұмыстарын жүргізіп жатыр халықтың сұрауы бойынша. Қазіргі күнде солардың әлі жалғастырып жатыр кеңейту жұмыстарын осы күні. Бұл жұмыстар әрі қарай жалғасын табатын болады. Қыс мезгілінде жасайтын өздерінің бөлек жұмыстары бар, көктемде тазартатын жұмыстары бар, зимснарядпен алатын жұмыстары бар, механический путем алатын жұмыстары бар. Осындай жұмыстарды жыл бойы жалғастыра беретін болады. Жақсы, жаңағы мәселемізге қайта ойсайық. Жұмыссыздық мәселесін айтып жатыр едік. Жалпы жаңа енді айтып жатырмыз ғой, жұмыссыздық мәселесі енді жаңа бизнес идеяларын алуға жаңа 74 адам бізде қайтарымсыз гранттар алып, енді кәсібін бастап кетті. Иә, жұмыстарын бастап кетті. Қазіргі күні 160 адам әлеуметтік жұмысқа орналастырды. Бұл да бізге берілген жобамыз бойынша 100%-ға орындалып отыр. Жастар тәжірибесіне 253 адам жоспар болған. Қазіргі күні 257 адам, бұл да толықтай орындалып отыр. Иә. Ақылды қоғамдық жұмысқа 686 адам жіберілді. Бұлардың барлығын көп қаражат кетіп жатыр. Осы ақылды жұмыстардың өзіне 350 миллион теңге қаражат бөлініп отыр. Осы жұмысшыларды сақтап, ұстап, еңбекақысын төлеуге. Қазіргі күні мен мемлекеттен көптеген бағдарламалар шығып жатыр. Жасыл ел бағдарламасы. Бұл бойынша да жасыл ел бағдарламасы бойынша да 255 жасты бізде жұмыспен қамтыдық биылғы жылға. Енді алғашқы жұмыс орны ұрпақтар келісім шарты, күміс жоба, тұрақты жұмыс орындары деген бізде де бағдарламалар бар. Бұларға берілген 10 адамға дейін берілді, барлығы да толықтай қазір орындалды, қаражаттарын алды. Жалпы енді мына күміс жобасы дегеніміз 20 адам, ол толықтай қазір орындап отырмыз. Ұрпақтар келісім шарты дегеніміз біздің енді жалпы енді зейнеткерлікке шығатын жақын уақытта шығатындардың орнына ізбасар сияқты тағайындап, 6 ай сонымен бірге жұмыс жасап, ана зейнеткерлікке шығады да жаңағы маман өзінің орнына дайындап кетеді. Дайындап, сөйтіп тапсырады. Оған біз мемлекеттен қаражат бөліп отыр, соның барлығын біздер уақытында төлеп, сондай жұмыстарды қазір бұны атқарып отырмыз. Жалпы енді жұмыссыздық деңгейі облыс бойынша да біздің ауданымыздікі 4-8% құрап отыр. Жалпы жұмыс көздерін енді шаруа қожалықтары арқылы басқа да негіздерден жұмыс көздері ашылып жатыр. Әрине бұл статистикалық мәліметтердің бәрі бізді қуантады. Дегенмен бұл жоспардағы бар дүние ғой. Жалпы өзіңіз тұрғындарды қай уақытта қабылдайсыз? Қандай жұмыссыздық мәселесі бірінші? Енді бізде де бірінші кезек осы жұмыссыздық мәселесі. Бұл енді ол менің қабылдау күндерім әр айдың басындағы бейсенбі, әр айдың соңындағы бейсенбі күндері. Ал енді қазір де халықтарда біледі, мен қай уақытта қолым бос, сол уақытта келіп бір қабылдай беремін. Ол ауылдан келеді, ол енді белгілі бір уақыт қоймайсыз. Белгілі бір уақыт қоймаймын еш уақытта. Кеш келсе кеште қабылдай беремін, ерте келсе ертеде қабылдай беремін. Жалпы есігім әр уақытта ашық. Тек жаңағыдай жиналыста, басқа жерде болмасам, қай уақытта да қабылдай беремін. Кім келіп тұрса да. Жаңа бір сөзіңізде айтып қалдыңыз, біздің аудан мал шаруашылығымен айналысады көбінесе деп. Енді мал шаруашылығымен айналысқаннан кейін белгілі бір мәселелердің ішінде туындайтыны жер мәселесі. Малға керекті жер мәселесі. Осы жағын қалай шешіп жатсыздар? Қазіргі күні енді малға қатысты жерлерді жалпы жаңа айтқандай конкурс арқылы беріліп жатыр. Шаруа қожалықтарының сұранысы бойынша өздері келіп белгілейді жерлерін, сызат, біз жобасын дайындаймыз, сосын келіп конкурс жасалады. Конкурсты енді қазіргі заңға өзгерісіне байланысты жергілікті тұрғындарға басымдық беріледі қазіргі күні. Иә, өзінің беретін жаңағы пайыздары бар беретін, сол кезде жергілікті тұрғындарға 10% жоғары беріледі, 10 балл. Иә. Осындай үлгіде біздер қазіргі күні жерлерді береді. Жаңа айттым, биылғы жылдың өзінде 303 мың гектар жерді 138 шаруа қожалығына бердік. Қазіргі күні енді қатты тарылып тұрған ондай мәселелер жоқ біздерде, бірақ енді аяқталмайды, бұл жұмыс жалғаса береді. Жалпы енді ауданда енді 3 миллионға жуық енді ауыл шаруашылық жерлері бар. Соның барлығында біздер әрбатта қамтып отырамыз енді. Жалпы елім дейтін бала болмаса, балам дейтін
ел қайдан болады дейді ғой. Осы стереотипті жастар қазір жойып келе жатыр. Жастардың барлығы ауылға барып тұрғысы келеді. Жастарды үймен қамту, әлеуметтік жағдаймен қамту мәселелері бірінші кезекте ме? Әрине, қазір бұл сауалға да оралатын боламыз. Хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз сізді. Саламатсыз ба? Айта беріңіз. Саламатсыз ба? Мен Шалқар қаласының тұрғыны болам. Атым Нұрлыбек. Иә. Менің сұрағым Шалқар қаласында Әйтеке көшесінде офицер үйіне және Желтоқсан көшесінде екі қабатты үйлерге мурал салынған болатын. Сол мына Гашла қаласындағы көп қабатты үйлерге мурал салса, қаланың көркі келер еді. Сұрағым. Жанболат Өтеғұлұлы, жауап беріп өтсеңіз. Жалпы енді біздің ауданда 74 көп қабатты үй бар, оның 66-сы Шалқар қаласында орналасқан. Дұрыс жаңа қойылып отқан сұрақ дұрыс. Енді біздер өткен жылы, осы жылы екі үй жасадық жаңа айтқан сұрағы бойынша. Әйтеке би көшесіндегі офицерлер үйін, Желтоқсан көшесіндегі үйді. Енді болашақта осы үйлерді, Гашлар қаласындағы үйлерге де осындай ескерткіштер жасаймыз. Болашақта бұл жоспарымызда бар. Бұның өзі біздің елді мекенді абаттандыруға жатады. Сол себептен біздер жаңағы Гашлар қаласындағы үйлерге осындай жұмыстар жүргіземіз, жоспарлап отырмыз. Әрине, оның барлығын бірден қамтып өту мүмкін емес. Біртіндеп жасап жатырмыз қазір оны. Жаңағы мен қойған сауалымда тұрғын үй мәселесі де кезең-кезеңмен жасалады ғой. Иә, тұрғын үй кезеңінде енді кезең-кезеңмен беріп жатырмыз. Қазіргі күннің өзінде жалпы біздерде 574 осындай неміз бар, кезекте тұрған адамдарымыз. 582 адам. 582 адамымыз бар қазіргі күні. Енді осы күні біздер дайындап отырмыз көп қабатты үйлерге. Бізде 6 үйдің жобасы дайын тұр осы күні. Жалпы 8 пәтерлік 3 үй, 16 пәтерлік 3 үй, жалпы 72 үйдің проектісі дайын тұр қазіргі күні. Жобалау сметалық құжаттары мен барлығын экспертизаға өткізіп қойдық. Жоғары тұрған басқармаға ұсыныс бердік. Енді осы алдымыздағы жылдан бастап енді 3 үйді бастаймыз деп жоспарлап отырмыз қазіргі күні. Сондықтан да осындай кезекте тұрған азаматтарды осылай үйден салуменен, оның ішінде аз қамтылған отбасы бар, көп балалы аналар бар, жастарымыз бар, мемлекеттік қызметке осылай қамти беретін боламыз. Сонымен қатар осы биыл осы 22-ші жылы жергілікті бюджеттен 33 миллион теңге қаражат бөліп, қазіргі күні 10 пәтер алып жатырмыз, сатып алып жатырмыз оны. Оны да осындай кезекте тұрған көп балалы аналарға, жастарға, аз қамтылған отбасыларына беретін боламыз. 582 деген статистикалық мәлімет бұл аудан бойынша ма, әлде аудан орталығы бойынша ма? Жоқ, аудан бойынша. Аудан бойынша. Аудан орталығында қанша адам бар? Аудан орталығында 574 адам бар. Өйткені бұл бізде елді мекендерде кезекке тұрған адамдар ондай жоқ. Бір адамнан, екі адамнан, оларға да жаңағы айтып отырмын, Қауылжарда, Ақтоғайда болды, міне бір адамнан, оларға да мемлекеттен үй сатып алып беріп жатырмыз. Негізі басымдық аудан орталығында. Аудан орталығында. Арнайы топтағылар бар ма осының ішінде? Арнайы топтағы жандар, мүгедектер бұның ішінде. Жаңа айтып отырған көп балалылар өзі 5 категорияға жатады. Кезекке тұратын азаматтарымыз біздің. Осы біз категорияның ішінде осы азаматтардың барлығын үймен қамту біздің басты міндетіміз. Қазіргі күні жаңа айтқандай, енді біз жыл сайын алып бере беретін боламыз сатып алып үйлерді. Жергілікті бюджеттен қаражат бөліп отырмыз жыл сайын. Былтыр да үй алып бердік 25 үй былтыр өткен жылы. Биыл 10 үй алып беріп отырмыз жыл сайын қаражатты бөліп. Осы аз қамтылған отбасыларына, көп балалы аналарға, жаңағы мүгедек адамдарға барлығы да осымен қамтылатын болады. Кезең-кезеңмен. Жұмыс іздеп келген жастар, жас отбасыларға. Жас отбасыларға да біз бердік үйлерді. Жас отбасылар әрине олар енді жұмысқа келгенде біздер бірінші мына дипломмен ауылға деген бағдарламаменен жастарды біздер ауылға жіберіп жатырмыз. Оларға да үймен, үй сатып алуға оған мемлекеттен қаражат бөліп отыр. Оларға көтерме жәрдемақы тағайындап отырмыз. Қазіргі күні медицина қызметкерлеріне, мұғалімдерге, осы күні ветеринарлық саланың қызметкерлері де қосылды қазір. Енді болашақ мемлекеттік қызметкерлері де қосылады деп жатырмыз. Осындай қылып жастарды біз ауылдық елді мекендерге барған қамтып отырамыз. Бұның барлығы мемлекеттік бағдарламада тұрған. Көрік деген көмейден деп айтып жатамыз ғой. Ауыз су мәселесі қалай шешіліп жатыр? Жалпы енді ауданда ауыз су мәселесі, жалпы біздің енді 32 елді мекеніміз бар қазіргі күні. Онда енді соңғы осы 3 жылда 4 елді мекенді ауыз сумен қамтыдық. Бұл енді өткен 21 жылы Қайдауыл, Ақтанбатыр, Мүңкебей, Шыман ауылдарын жалпы сумен қамтып шықтық. Биылғы жылы осы 9 кішілікті елді мекендерін қазіргі күні қамтудамыз. Міне қазіргі күні енді биылғы жылға осы суларды аяқтасақ, келесі жылға енді бізде бер жағында Кеңдала, Жылан, Көкмұнай деген елді мекендердің суы қаражаттарының енді қазіргі күнгі материалдардың қымбаттауына байланысты қайта есептеуге кетті. Сол себептен біз оны
қаражат кейін қайтарып, келесі жылға жоспарлап отырмыз. Қоңырау шалған көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Сіз де теледидарды басып, сауалыңызды қойсаңыз. Бар, саламатсыздар. Мен Шалқар қаласының тұрғыны, атым Аймұрат, таксист едім. Мен аудан әкіміне сұрағым бар еді. Осы мына Ақтөбе Шалқар, Шалқар Ырғыз тас жолы асфальтталды ма? Жақсы. Сауалыңыз орынды. Рахмет сауалыңызға. Енді бұл Шалқар мынау Ақтөбе тас жолы, Шалқар Ырғыз тас жолы енді көптен көтеріліп жатқан мәселе. Бұл Шалқар халқының егер салынғанда бұл Шалқар халқының экономикасына үлкен әсер ететін дүние. Сондықтан да бұл кеше жаңадан осы облыс әкімі Ералы Лұқпанұлы келгеннен бастап осы тапсырмалар менен бізге тапсырмалар беріп, қазіргі күні жолаушылар көлігі айналысып жатыр. Кеше Астанада өткен өзінің несінде де кездесуінде де айтты. Биылғы жыл осы 23 жылға облыс басшысы осы министрлікпен келісім жүргізіліп жатқан және осы 23 жылға осы 20 шақырымын бастау жөнінде қазіргі күні қатаң бақылауда ұстап отыр осы жолды. Ол жол енді басталса, енді 360 километр Ақтөбеге дейін, жалпы 260 километр Қандыағаш қаласына дейін. Қазіргі күні енді Қандыағаш пен Ақтөбе ортасында жол салынып жатыр. Бізге енді Шалқардан Қандыағашқа дейінгі жолды осы 23 жылға бастаймыз деп жоспарлап жатыр. Расымен де Ырғыз бен Шалқар өңірдің орталығынан шалғайда жатыр. Ертең күні жол салынатын болса, жол қатынасы жақсы болар еді. Әрине, енді қазіргі күні енді бізде Ырғыздың үстінде асфальт жол жүріп жатыр. Оны білесіз, енді Шалқар мен екі ортада 135 км қашықтық. Бірінші очередь біздер енді қазіргі күні енді Шалқар Қандыағаш арқылы жүргізуді жоспарлап жатыр қазіргі күні. Бұл енді 260 км қашықтықты. Аудандық маңызы бар жолдар туралы айтып өтсеңіз. Жалпы енді аудандық маңызы бар жолдар енді республикалық жолдар 260 км болса, облыстық 390 км. Аудандық маңызы бар жолдарымыз біздің 125 км-ді құрайды қазіргі күні. Жалпы енді биылдың өзінде 11 шақырымдай аудандық маңызы бар жолдар жөндеуден өткізіліп жатыр. Биыл осы 2022 жылы мына Қауылжыр ауылына кіреберіс жолы жөндедік. Одан кейін Жылтыр ауылының кіреберіс жолын жөндедік. Сонымен қатар мына Шыман ауылына кіреберіс жол жөнделді. Жомарт ауылының кіреберіс 4 ауыл ішіндегі жолдарды жөндеп шығардық биылғы жылы бізде. Яғни ауданға қарасты елді мекендер толықтай жөндеуден өтті ғой жолы. Толықтай деп әрине айтуға болмайды. Биылғы жылы осы 23 жылға да тағы да 5 елді мекенді қамтайын деп отырмыз. Ол енді мына Жаңақоныс елді мекені, Есет Көтібарұлы, Айшуақ елді мекендерін, сонымен қатар мына Ақтөбе бағытындағы Мөңкебе елді мекені, Ақтоғай елді мекені, ал Бершүгір елді мекеніне кіреберіс жолды осы мына жаңағы спонсорлардың көмегіменен осы алдымыздағы жылға оны жасайтын боламыз. Алдымызда қыс келе жатыр, қыс мезгілі. Осы елді мекендерге қатынау қиындық тудырмай ма? Нені айтасыз? Енді жол мәселесі кейінгі жылдарға қалып жол мәселесі қиындықты болғанда бізде де енді мынау бізде қар ұстайтын жерлер мынау Бершүгір ауылдық округінің маңы ол жерде бізде енді қазір қазавтожол жұмысын жасап жатыр. Кешеде жұмыстарын тегістеу жұмыстарын жан жақтағы шөптерін тазартып жатыр қар ұстап қалмауға. Сонымен қатар енді боран уақыттарда осы заводтарымыз бар көмектесіп жіберетін және бізде қазавтожол мекемесінің өзінің несінде жыл сайын ондай бізде қатты проблема болып тұрған жоқ. Тазарту жұмыстарын уақытында қазір жүргізіп отыр. Цивилизация деп жатырмыз. Ауылды заманауи тұрғыда көркейтуіміз керек деп жатамыз. Көгілдір отын мәселесі шешіліп жатыр ма? Көгілдір отын мәселесі енді қазіргі күні осы 2-3 жылдан бері бізде газдандыру елді мекендерде болған жоқ. Жалпы енді біздерде 32 елді мекеннің 12-сі көгілдір отынмен қамтылған, жалпы үлкен халықтар тұратын жерлер. Енді Аманат партиясының сайлау алды бағдарламасында да бұл 8 елді мекенді газдандыру мәселесі тұр. Қазіргі күні мына Мұғажар ауданындағы Мұғажар стансасынан басталатын мынау үлкен газдандыру жұмысы қазір жүргізіліп жатыр. Сол жердегі жұмыс аяқталғаннан кейін біздің енді ар жақ бетінде тұрған таудың Біршоғыр, Сарсай, Алабас елді мекендеріне биылғы жылға қаражат бөліп жатыр. Жобалау сметалық құжаттарына 32 миллион теңге қаржы бөлінді биылғы жылға, осы үстіміздегі жылға. Содан кейін осы жобасы шыққаннан кейін сол бірінші 2-3 елді мекенді газдандыру, жалпы 25 жылға дейін 9 кіші құм елді мекендер газдандыру жобаларды дайындалатын болады. Қаражат қай айларда бөлінді? Осы міне 23 жылға бөлініп жатыр. 23 жылға бөлініп жатыр. Жаңағы айтылған 3 елді мекенді газдандыруға. Яғни 2 жылдың ішінде бітеді Құдай қаласа. 23 жылы басталады енді. Жобалау сметалық құжаттары дайындалады. Сосын 25 жылға дейін осы жұмысты аяқтау жоспарда тұр. Енді айта кету керек, бұл жерде жергілікті бюджетінде біз қаражат бөліп 2 елді мекен газдандыру жұмыстарына жобалау сметалық құжаттарын дайындап жатырмыз.
Бул да энди биздин ауылда Исет Көтүбарлы аулы жана Колпасор эл мекенинде да. Газдандыруу жумуштарына жобалоо сметалык құжаттарын дайындап жатабыз азыр мына. Экибастуздагы жагдайдан кабардар чыгарсыз. Халыкты элен еткизбей коймады. Бәрімізге де мәлім болды. Кыскы маусымга дайындық жумуштары қалай жүрүүдө? Жалпы энди бул энди бизде жылуу узундугу 16 километрди курайды бизде. Я бизде центральный отопление дейбиз ғой. Узундугу 389 километр құрайтын су желілері бар, және су бұру дейміз, ұзындығы КНС канализация. Ол 45 километрді құрап отыр қазіргі күні. Жалпы аудандағы жылу қазандықтарының саны 95. Қазіргі күні барлық жылу қазандықтарының барлығы тексеруден өткізілді, қысқа дайынбыз. 4 автономды жылу қазандығы бар. Жалпы 95-тің кешегі 4-еуіне қосымша генератор алып бердік. Барлығы да көмірлеріміз барлығы толықтай тасылып болды қазіргі күні. Көп қабат үйлер орталықтандырған немен жылытылады. Жеке үйлер көмір алатын үйлер бар ауылдық елді мекендерде. Ал газдандырған жаңа айтып отқан үстінде айтқандай 12 елді мекен газдарменен онымызда біздің қазіргі күні жұмыстар жүргізіліп жатыр. Запас нелеріміз бар. Бу қазандықтардың барлығы да тазартылды. Кешегі де жаздай жасалды. Енді жалпы 10 шақырым ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Жалпы су желілеріне білім беру ұйымдарының 67 объектісі де толықтай тексеруден өткізілді. Барлығы сертификаттарын алды. Қысқа дайындығы жөнінде отын суларымен, сұйық отынмен де, қатты отынмен де білім саласы, әлеуметтік саланың барлығы, мәдениет саласы, денсаулық саласы барлығы да толықтай қазіргі күні қамтылып отыр. Бізде енді ондай проблема болмайды деп ойлаймын енді қазіргі күні. Енді көп қабат үйлер біздерде міне Шалқар қаласында жаңа айттым ғой 66 үйіміз болса, енді Базой деген елді мекеніміз бар, қашықтан орналасқан онда 9 үй бар және Қауылжар елді мекенінде 4 үй бар. Байланысқа шыққан көрермен бар екен, сөзіңізді бөлейін. Саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба, кеш жарық. Қандай мәселемен хабарласыңыз? Сұрағым бар еді. Өзім Шалқар қаласының тұрғыны боламын. Біздің мына қаламыздағы 5-ші мектеп лицейінің құрылысы туралы білейін деп едім. Қашан аяқталады екен? Қашан қолданысқа беріледі екен? Соған жауап тыңдасам. Білім ордасы жайлы ғой. Өте дұрыс сұрақ. 5-ші мектепті біз енді басталғалы 2018-де бұл бастау алды бұл мектеп. Бір жылға кідіріп қалды, 2019-да жалғастырды. Қазіргі күні жалпы құны 924 миллион теңгеге келісімшартқа отырылды. Қазіргі күні оның енді негізгі жауапты мекеме дейміз. Қазіргі күні сол мекеменің қазір жұмыстарының дұрыс болмауына байланысты келесі мекемеге ауыстырылды. Қазіргі күні жұмыстар жақсы жүргізіліп жатыр. Қазіргі күні бұны енді қатаң бақылауда ұстап отқан облыстық құрылыс басқармасы, біз енді екі бастан ол жерде қаражаттарын қазір шешілді, қайта есептеуге кіргізілді, корректировкаға. Енді осы жылы аяқтап береміз. Қазіргі күні тек қалып тұрған жері ол жерде асхананың және активті залдың жұмыстары мен спорт залдың жұмыстары қалды. Ал үш этажды зданиесі енді 90%-ке дейін дайын тұр деп айтуға болады. Аудандағы білім ордаларының жағдайы қандай да болмасын халықты алаңдата ма, немесе апатты жағдайда тұрған мәселесін май шаумен қарау керек мәселелер бар ма? Жалпы енді ауданда биыл енді 22 жылы 300 миллиондай қаражатқа 2-ші мектеп гимназиясы күрделі жөндеуден өткізілді. Әрине енді барлық мектептерде 100% деп айтуға болмайды. Қазіргі күні Қарашоқат елді мекенінде де 120 орын мектептің құрылысы жүріп жатыр. Оны да биыл міне аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Енді сонымен қатар Базой елді мекенінде тұрған үлкен мектебіміз тұр біздің. Соған 320 орындық мектепке қазіргі күні Базойда соған жобалау смет құжаттарын дайындап жатырмыз. Бұл енді біздерде жайлы мектеп бағдарламасына еніп жатыр. Оның да құны үлкен не. Осындай мектептеріміздің барлығын күнделігін өткізгеннен кейін ертең біздің енді проблемамыз болмау керек. Биыл енді 7-ші мектептің жанындағы мектеп интернаты бар еді, ішінде балабақшасы мен. Ол интернат енді күрделі жөндеуден биыл өтіп жатыр еді. Сол кенеттен бір оқыс жағдай болып өртке оранды. Суретте көрсетілген білім ғимараттары әлі де болсын құрылыс нысандары болып санала ма? Иә, әрине құрылысы мына 320 орындық Шалқар қаласындағы мектеп, мына Қарашоқат орта мектебінің салуы тұрған 120 орындық мектеп. 382 миллион құны, оны енді аяқтаймыз деп жоспарлап жатырмыз. Шалқар қаласында жаңа көтерген 320 орындық мектепті осы келесі жылға толықтай аяқтап бітіріп тапсыратын болады. Енді 9 ауылындағы мектеп енді келесі жылға ауыстырады. Оны білім басқармасымен бүгін де жаңа сөйлесіп кіріп шықтық. Мердігері келді Павлодар қаласынан. Енді мына интернаттың шамалы өртке орануына байланысты
кайтадан энди эсептеп жүргүзөтүн болот. Мектептер энди ачылгандан кийин оган белгилүү бир даражада кадр мамандары керек кой. Жалпы бул мектептин орну бар, негизи 5-чи мектепте. Бул жерде энди мамандар менен толуктай камтылган мектеп, мунун касында көне кимиратты биздер алып калдык. Сонда кызматкерлер ошол мектепте толуктай жумуш иштейт. Казыр күнү бул орталыкта орналашкандан кийин бул 5-чи мектеп. Жалпы биздин ауданыбыздагы орталыктагы орус казак мектеби. Кимираттар көне болду. Азыр күнү исторический кимираттардын тарыхый кимираттарды алып калдык. Калган ошо жаңадан салып атабыз. Энди ошо өзүнүн ичиндеги кадрлар менен бирге жумуш жасайтын болот сонун ичинде. 27 бала бакча бар экен, э? Мектепке дейинки билим берүү орталары кой. Канчасы жеке менчик, канчасы мамлекеттик? Азыр күнү 6 жеке менчик бала бакча бар, калгандар бизде мамлекеттик бала бакчалар. Мында энди киши ошо мына Екібастұздагы жагдай жана көтөрдүк кой, соган байланыштуу. Барлык бала бакчаларды мен мүмкүндүгүнчө кала аудан орталыгында аралап чыктым. Элди мекендерге барганда кездешүүдө элди мекенди согуп чыгам. Жалпы алардын да жылууларын баары туруз, балдар камтылып отур. Ошондой ул бала бакча жагынан бизде проблема жок. Мектептин жаңа болуу ауданга бир кандай да бир шарттуу дүйнө акелмейди. Ишиндеги окуучуларынын билим даражасы, билим сапасы жогору болуу тийиш. Билим сапасы калай аудандагы? Энди Шалкар ауданында энди жалпы айтканда билим саласы жогору деп айтууга болот. 70'ден астам баламыз быйылкы жылы алтын алка менен бүтүрдү. Жогору окуу орундарына грантка түшкөн көптөгөн балаларыбыз бар биздин. Казыркы күндө ошо балдардын бүтүп келип, биздин элге келип жумуш жасап аткандар бар. Быйылкы жылы да ошо мугалимдер 150'ге жуук кабылданып жатыр. Жаңы мектептерге, элди мекендердеги мектептерге кабылданып жатыр. Ошо өзүбүздүн ушуп чыккан балдарыбыз сол жогору окуу орундарын бүтүрүп, биздин элге жакшы маман болуп келип жатыр. Әрине барлығын Шалқарға келіп орналаспайды. Үлкен қалаларда қалатындар бар. Жалпы аудан мектептерінде келіп жатқан жастарымыз көп біздің қазір. Бағанадан бері ауданға қарасты елді мекендердегі жолдар туралы айттық қой. Енді ауданның ішіндегі жол мәселесін қаузайықшы. Бұрындары ауданның орталықтарында тек жол жөндеу жұмыстары ғана жүретін еді. Қазір жолмен қатар жаяу жүргінші жол да салынатын болды. Енді биыл осы 2022 жылға Биздер Шалқар қаласының орталығынан 6 көшеге жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Және бір айналма жол, енді ол Базой трассасына қарсы айналма жол жүргіздік. Сонымен қатар осы жолдардың жанынан біздер жаяу жүргіншілер жүргізіп салдық. Бірінші рет біздер осы мына Қыдырық көшесін салдық, үлкен жол. Ол Қыдырық көшесіндегі. Сонымен қатар мына Байсалбаев көшесінде салдық осындай нені. Сосын Қалжановтар ағайынды, Қалжановтар көшесіне салдық. Сонымен қатар Жамбыл көшесі жөндеуден өтті, Сейітов көшесі, Бостандық көшесі міне қастардан жаяу жүргінші салып өттік. Биыл енді бірінші рет өзім жасап жатырмыз. Болашақта енді жасалатын әлі біздің көп жобаларымыз бар. Қазіргі күннің өзінде Шалқар қаласынан 14 көшеге жобалау сметалық құжаттары дайын тұр. Олардың барлығында бұлар кіргізілген. Енді болашақта қанша жолақты жол төселеді бұйыртса? Барлығы 2 жолақты. 2 жолақты, иә. Біздің енді жолымыз сондайға есептелген. Ондай бізде енді 4 жолақты жол төсейтіндей біздің кең жеріміз жоқ ондай. Жалпы енді ауданның ішіндегі жолдардың барлығы қаланың ішіндегі екі жолақты болып жасалады. Міндетті түрде жаяу жүргінші жол салынады. Жаяу жүргінші салып отырмыз, иә. Қазір енді жақсы көшелер бар. Кеше Қалжановтар көшесі, қазір күні міне Қыдырық көшелеріне, Байсалбаев көшелеріне бізде жаңағы жаяу жүргіншілерге салдық қастарына. Жол мәселесін көтердік, білім мәселесін көтердік. Мәдениет саласында қандай жетістіктеріңіз бар? Жалпы енді мәдениет саласы негізі біздің енді ауданымызда қазіргі күні енді 21 кітапханамыз бар, бір мұрағатымыз бар, бір аудан орталығында мұражайымыз бар, 13 мәдениет үйлері мен клубтары жұмыс істейді. Жалпы мәдениет нысандары ауданда 36 нысанды құрап отыр біздерде. Қазіргі күні енді күрделі жөндеу талап етіп отқан біздерде клубтарымыз жоқ. Әрине құрылыс жұмыстарын күтетін клубтарымыз бар. Мына Ақтоғай ауылдық округіне қарасты Қортас елді мекен жаңа ауылдық клуб салуға мысалға спонсорлардың көмегімен жобалау сметалық құжаттарын дайындап қойдық. Қазіргі күні мына мәдениет басқармасының мәдениет министрлігінің бұйрығына байланысты енді 1000 адамға жетпейінші елді мекендерге клуб салу мәселесі кішкене кейінге қадырылып тұр. Дәл осындай қылып жобалау сметалық құжаттары жаңа 10 елді мекенін дайындап қойдық біздер құны 89 миллион теңгеге. Енді қазіргі күні біздер мына Мөңке би елді мекеніне қаражаты бөлінді қазіргі күні. Клуб салуға және Қауылжар елді мекеніне. Сөзіңізді бөлейін, қоңырау шалған көрермен бар. Саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба. Теледидардың дауысын басып, сауалыңызды қойсаңыз. Алло, саламатсыз ба. Шалқар ауданының тұрғыны едім, есімім Ләйлім болады.
Менің қоятын сұрағым, мына аудандық аурухананың салынғанына біраз жыл болды. Біраз жөндеуді қажет етеді. Осы алдағы жылда жоспар бар ма осы аурухананы жөндеу жұмыстарына? Аудан орталығында ма аурухана? Иә, аудан орталығында. Жақсы, жауап берсеңіз. Жалпы енді аудан орталығында ауруханамыз бар. Биылғы жылы осындағы клиникамыз күрделі жөндеуден өтті, онымен қатар мәйітханамыз күрделі жөндеуден өтті. Енді аудандық орталық аурухананы осы жобалап жатыр. Қазіргі көп салалы аудандық орталық аурухана қылуға. Оған енді Ырғыз, Шалқар аудандары қосылып, орталықтандырған көп салалы аурухана қылуға. Жобалау сметалық құжаттары дайындалып жатыр. Қазіргі 2023-2024 жылдарға 1 миллиард 200 мың теңгедей болады. Құны қазіргі облыс денсаулық сақтау басқармасы осы жұмыстармен айналысып жатыр. Көп салалы ауруханаларда өзге аудандар қандай функциялық міндеттер атқарады? Енді бұл жерде енді кеше облыста көтерілген 3 ауданға жасау жоспарланып отыр. Енді ол Мұғажар, Хырымтау ауданы және Шалқар ауданына. Шалқар ауданында енді көп салалы ол ауруханада біздің енді оған Ырғыз ауданының халқы, қалың қасымыздағы өзіміздің елді мекендердікі барлығы осы неде осы денсаулық саласының несіменен қаралатын болады барлығы да. Өздерінің емдік нелерін алып, оның ішінде көптеген жаңа аппараттармен қамтылатын болады барлығы да. Осыдан өздерінің емдерін осы екі аудан, орталықтандырған аудан больницада емдерін алатын болады. Жалпы биылғы жылы осы денсаулық сақтау саласының бойынша да бірталай жұмыстар атқарылды. 10 дәрігер алдық биылғы жылы. Ол дәрігерлерді де үймен қамту мәселесі, жұмыспен қамту мәселесін шешіп жатырмыз. Әрине енді дәрігер жетпістері бар. Енді болашақта бұларды толықтай шешіледі. Біздің ауданымыздың бас дәрігері қазіргі күні мына Марат Оспанов атындағы медициналық университетпен келісімшартқа отырып, жыл сайын бізден жаңа дәрігер алып отырмыз қазіргі күні. Қазіргі күні елді мекендерге жас дәрігерлермен қамтылып жатыр. Яғни тәжірибе алмасып жатыр. Иә. Жаңа көрерменнің сауалына жауап беріп өтсеңіз қысқа ғана, жөндеуден өте ме аурухана биыл? Жөндеуден өткенде биылға қаражат әлі толықтай бөлінген жоқ. Бірақ жобалау сметалық құжаттары денсаулық басқармасына тапсырылды. Енді болашақта осыны енді жөндеу жасай ма или оның барлығын жаңағыдай қылып орталықтандырған жаңа айтқан көп салалы больница қылып жасауы мүмкін сол больницамызда біздің. Жалпы жобалау сметалық құжаттары дайын олардың. Бағана мәдениет саласын қозғап жатыр едік қой. Шалқар ауданының биыл қателеспесем 90 жылдық мерейтойы аталып өтілді. Жалан ұранмен өтіп кеткен жоқ па? Қандай есте қалатын дүниелер болды? Жалпы енді Шалқар ауданының 90 жылдығы биыл енді 2022 жылы аталып өтті. Бұда енді біздер енді Шалқар ауданының 90 жылдығына жан жақтағы осы еліміздің азаматтарын осы 90 жылдыққа шақырдық. Мүмкіндігінше азаматтарымыз келді. Ең бірінші 90 жылдық бұл бізде жыл бойына өткізілді. 90 жылдық мерейтойы қарсаңында ең бірінші біздің өткізгеніміз міне аламан байғы. Аламан байғы дегеніміз біздің енді 90 жылдыққа байланысты 90 километрлік қашықтыққа шапқыздық аттарды. Мынау Айшуақ ауылдық округіне қарасты Бегімбет орталығы содан Шалқар қаласына дейінгі бізге ат шапты. 90 километрге демалыссыз. Сонда енді үлкен бәйге ғой енді ол. 20 ат қосылып, соның ішінде 12-сі сол мәре сызығын кесіп өтті. Мәдени іс-шараның өтуіне мұрындық болған кәсіпкерлер бар ма? Әрине осы сол біздің ауданымыздағы өзіміздің ат белгілеріміз осындағы ауылдағы осы ауыл шаруашылық саласының төрағалары өздері бірігіп жасады оның барлығын. 90 километрге шапқызды, 12 ат кесіп өтті, оның барлығы да құр қалған жоқ. Өздерінің енді сый сияпаттары сол жерде жасалды. Және де енді 90 жылдықтың дәл болатын күні өзіміз қорытындылап, ауданның орталығында қайтадан аламан байғы ұйымдастырдық, көкпар ұйымдастырдық, құнан байғы, тай байғы ұйымдастырылды ол жерде. Сонымен қатар енді 90 жылдықтың қарсаңы болғаннан кейін үлкен кісілерімізге құттықтап кіріп шықтық. Жаңағы больницадағы балаларымызға кіріп шықты сол жыл қарсаңында келіп жатқан. Соның енді соңғы үлкен гала концертпен аяқтадық. Жалпы енді жыл бойына 90 жылдық жөнінде енді іс-шараларымыз өткізілді. Бұған енді барлығы осы елдің азаматтары, осы елден шыққан үлкен ағаларымыз, осы Ақтөбедегі, Шалқардағы ардагерлеріміз барлығы қол ұштарын беріп, сол елде енді бюджеттен қаражат шығарған жоқпыз оған барлығын солардың көмектесуімен жасалды өте жоғары деңгейде өтті деп баға беруге болады. Енді аудан тұрғындары күнде сізбен кездесіп сізге сауалын қоя алмайды, сондықтан осы тікелей эфирді пайдаланып әлі де болса байланысқа шығып жатқан көрермендер бар екен, құлақ түрейік. Саламатсыз ба? Сізді тыңдап тұрмыз. Қандай мәселе алаңдатқан? Ассалаумағалейкум. Айтып өтсеңіз. Алло, ассалаумағалейкум. Сауал бар ма?
Var var, savalım var. Savalım var etme, assalamu aleyküm. Buna Şalkar Ağdağına dama imağı zağına asfalt çömekin. Özge de savallarınız var mı? Elde olsa bir savalı mı tek? Жақсы байланыс үзіліп кеткен секілді. Жақсы, рахмет. Енді даму аймағы дегенде біздердің енді қазіргі күні жобалап отқан көшелеріміз бар. Енді ол енді жаңа айттым ғой, 14 жобамыз дайын тұр қазіргі күні. Ол енді даму аймағында болады. Бізде енді аудан орталығы бөлінеді енді. Қазір пробыт дейміз, Арғыбет дейді, Селиванка дейді. Сол әр елде, әр біздің бөлімдер бойынша бөлшек соған жобалау сметалық құжаттарын дайындап отырмыз қазіргі күні. Болашақта енді қай жолға қаражат қараймыз, соған байланысты жасалатын болады жұмыстары енді. Облысымызда ең өзекті болып жатқан маңызды жобалардың бірі ауыл аманаты жобасы. Яғни кез келген аудандағы мен деген ұйық тірестіретін кәсіпкерлеріміз аудан халқының санын арттыру үшін, ауданға белгілі бір кәсібиелерін әкелу үшін өзінің қаражатын немесе қолындағы малын беріп игілікті істер жасап жатыр. Шалқар ауданында ауыл аманаты жобасы қолға алынды ма? Әрине, енді кеше өзіңіз білесіз, облыс басшысы келгеннен кейін осы ең бірінші мәселе осы ауыл аманаты бағдарламасы көтерді. Бұл енді жалпы айтқанда ауыл аманаты бағдарламасы елдегі тұрып жатқан халықтың әл-ауқатын көтеру, таза азық-түлікпен қамтамасыз ету өзімізді, көптеген мәселелер көтерілді. Бүгінгі күні енді облыс бойынша әр ауданнан алынған екі ауылдық округтен қазіргі күні алынды жобаға, пилоттық жобаға. Біздің енді ауданнан екі ауылдық округтің орталығын бердік. Біреуі Шалқар ауылдық округі, екіншісі Есет ауылдық округін бердік. Қазіргі күні бұл пилоттық жобада да 237 аула бар. Осы қазіргі күні. Бұда 1484 халық тұрады. Осыған енді биыл аманат жобасы бойынша 206 миллион теңгеге 135 жобаны көздеп отырмыз. Оның ішінде енді 45 миллион теңге құрайтын 45 жоба өсімдік шаруашылығы. Бұл дегеніміз енді біздің жаңа айтып отырмын, теплица салу. Осында жұмыстар жүргізу. Ол енді жаңа жоғарыда айтқандай біздің аудан ауыл шаруашылығынан кейін, мал шаруашылығынан кейін, оның ішінде мал алуға, сонымен қатар құс шаруашылығын дамытуға, теплица салуға осындай жобалар жүзеге асырылады деп жоспарлап отырмыз. Бұның жалпы құны 206 миллион теңге. Енді техникасымен жабдықтау бар СПК-ларымызды біздің әлімен қарата. Бұл енді өте қолайлы, 2.5%-мен ғана берілетін, бұл деген жалпы айтқанда халықтың әл-ауқатын көтеруге өте тиімді. Қазіргі күні барлығы да осымен жасалып жатыр. Сонымен қатар енді алдымызда енді 10 ауылдық округіміз бар қалған. Соны 2023-тен бастап қазіргі күні скрининг жүргізіп жатырмыз. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасымен тығыз байланыста қазіргі күні. Оның ішінде Шалқар қаласы кіретін болса, жалпы 9 миллиард 355 миллион теңгенің жобасын дайындап жатырмыз қазіргі күні. Осының барлығы іске асып кетсе, егер де бұл енді біздің елді мекеннің қай елді мекен болсын, соның барлығына да үлкен себеп болады. Халықты жұмыспен қамту бұл жерде, халықты таза жаңағы тамақпен қамтамасыз ету, халықтың әл-ауқатын арттыру нағыз міне біздің елді мекенге қажетті жоба деп есептеймін өзімді. Елді мекенге қоныс аударып келген отбасыларға немесе азаматтарға қандай кәсіптің көзін ұсынар едіңіздер? Жалпы енді қазіргі күні енді жаңа айтқандай біздің ауданымыз енді келген кәсіпкерлерге, қазір кәсіпкерлеріміз біздің көп Шалқар ауданында жыл сайын өсім байқалады біздерде. Қазіргі күні мебель жасайтындар, жаңа грант алғандардың көбі жаңағыдай пісіретіндері бар өздерінің. Кәсіпкерліктің басқа шағын және орта бизнесте дамып жатыр ғой, бірақ басқа түрмен иә, мал шаруашылығынан. Иә, қазіргі күні енді міне мал шаруашылығы бар, қазіргі күні міне бөдене асырау жұмыстары міне қолға алынып, қазіргі күні оның жұмыртқасы менен қымыз сауу, қазіргі күні міне сиыр сауу, айран, сүт өңдеу жұмыстары қазір қолға алынып жатыр. Енді жаңа айтқандай ауыл аманаты бағдарламасы аясында бізде Нұралы шаруа қожалығының төрайымы бар, Қан Қамшат деген қандасымыз, кешегіде сол бір азаматқа 10 бас сиыр берді. Енді екінші азаматқа 10 басын дайындап қойып отыр, кешегіде шақыртып жатыр уже беруге. Осылай өздерінің өнімін жаңағы ауыл аманаты бойынша беріп, одан өнімін екеуі бөліп алып, әрмен қарата жұмыстарын жандандыруға өте бір жақсы не деп ойлаймын өзіммен. Кәсіпкерлер үшін қандай пайда бар? Кәсіпкерлер үшін енді өзінің ол жаңағыдай 2.5% алған кредитіменен оның әрмен қарата дамытуға оның үлкен мүмкіндіктері бар. Мал басын көбейтуге өздерінің қолда бар малы бар, бұдан әрмен қарата көбейтуге, осы әрмен онымен қатар өздерінің цехтарын ашуға, қазіргі жоқ цехтар бар біздерде, бұршатқы жасау қазір біздерде қолға алынып келе жатыр жақсы. Киім тігу міне оның барлығы да біз кәсіпкерлер үшін үлкен қолдау. Енді біздерде өзіңіз білесіз, бізде теплица жағы біздерде үлкен проблема еді. Міне қазіргі күні осы жаңағы теплицамен жұмыс жасайтындар қазіргі күні көбейіп жатыр. Ауданда жойылып кету қаупі бар елді мекендер бар ма?
жойылып кету қаупі бар дегенде бізде де енді қоян құлақ деген жер бар Базау елді мекенінде. Онда енді қазір бір ақ адам тұрады. Енді ол қазір елді мекен қатарын алынды. Қалған енді Алағозы елді мекені бар бізде де халық саны енді 50-ге жетпейтін елді мекендерді жабу бар өзіңіз білесіздер заңға байланысты. Оларға да ұсыныс берілді. Талдығым елді мекені бар. Ояқта да енді қазір халқымыз бар. Дей тұрғанмен оларда жаңағыдай әлеуметтік нелер жоқ жаңағыдай. Мектеп, балабақша, ондайлар жоқ біздерде. Бізде енді қазір Алағозы бар. Сұрап жатқан себебім жаңағы айтқан мәселе ғой, ауыл аманаты жобасы бойынша мүмкін осы жойылып кету қаупі бар елді мекендерге азаматтарды тартсақ қалай болады? Жоқ, осылардың барлығын біздер осы емін жаңа айтып отқан бізде 50 халыққа 50 адамға жетпейтін халқы бар Алағозы елді мекені осы жаңа ауыл аманатының жобасына енгізіліп отыр. Қазіргі күні міне. Ал енді ояққа келіп көшіп келем дейтін азаматтар болса, мал ұстаймын деген азаматтар болса, өздерінің жері өздерінде қалады. Олардың сол жерде осы азаматтар болса, халық саны көбейіп жатса, оны қайтадан жаңғыртуға болады деп ойлаймын. Аудан орталығында толықтай газбен қамтылған ғой. Аудан орталығы толықтай 100% газбен қамтылған. Қауіпсіздікті жиі бақылап тұрасыздар ма? Енді бізде осы қыс бойы бізде бақыланатын барлығы біздің өзіміздің коммуналдық мекемеміз бар қарап отқан орталықтандырғанда да. Газ мекемесі, су мекемесі, электр мекемесі барлығы толықтай бригадасымен жұмыс жасап тұрады қазіргі күні. Кезекшілері де бар барлығында. Күннен күнге азық түліктің бағасы шарықтап бара жатыр. Осыны бағаны тұрақтандыру жұмыстары бойынша қандай жұмыстар атқарылды? Қазіргі күні енді бағаны әрине баға шарықтап бара жатқаны рас. Біздер енді қазіргі күні осы әр кәсіпкер осы бізден осы Ақтөбе қаласынан мына 41-ші жездеміз Ануар Динадан келіп алады. Олардың өздерінің қағаздары бар қолдарында. 10%-дан 15%-дан астамай сатуға бізде бердік. Қазіргі күні біздің бағамыз осы ондай алаңдататындай баға емес, кәдімгі елдегі бағамен бірдей. Әрине апарзан деп айтуға болмайды. Сосын лимитпенен бізге ұн беріп отыр қазіргі күні. Ол енді барлық жаңағы айтып отқандай, барлық біз бекарын елге наубайханаға бере алмаймыз оны. Өйткені өздерімен келістік, барлық наубайханаға жетпейтін болғандықтан бір наубайхана өзі келісіп ортадан шығарды. Соның бағасын қазіргі күні жаңағы берген ұнменен шығарып отырмыз, 100 теңгеден нанның бағасын. Жалпы енді ауданда енді ауыл шаруашылығы аудан болғаннан кейін еттің бағасы бізде енді басқа жаққа қарағанда арзандау. Жалпы былай етті енді қысқа дайындап алады ғой біздерде барлығы. Шалқар ауданының экологиялық аймақтарының біріне жатады ғой, сөзің шындай керек. Осы экологияны жақсарту мақсатында, тұрақтандыру мақсатында қандай игілікті істер атқарып жатсыздар? Әрине енді экологиялық ақпарат аймағында орналасқан аудан болғаннан кейін біздер қазіргі күні енді жақсы бір адамдар демалатын орындар, тал егу мәселелері өткенде көтерілді. Көгалдандыру жұмыстары, көгалдандыру жұмыстары. Міне біздерде құм басу қаупі бар. Жылтыр ауылы бар біздерде, міне Шалқар ауылдық село округінің орталығы. Жаңа қоныс орталығы, соларға енді болашақта біздер енді өткен жылда ектік талдарды, алдымыздағы жылға да жоспарлап, үлкен болса орман шаруашылығымен келісіп, талдар егу жұмыстарын жүргізетін боламыз. Ал енді абаттандыру болса, көшелер жарықтандыру жұмыстары, ол жыл сайын жасалып келе жатқан біздің өзіміздің жұмысымыз. Биылғы жылы да мына абаттандыруға байланысты мынау жұмысшылар алашығы дейміз, ояққа өтетін осыға қаражат бөліп 24 миллион теңгеге жолдарын аспаттап, шамдарын жағып, өтетін жақсы орын жасап қойдық. Болашақта тағы да біздер мына көл жағалауын жасайын деп отырмыз, адамдардың демалатын бір демалыс нелерін. Биыл тағы 82 миллион теңгеге жергілікті бюджеттен мынау Базой трассасының бойынан жалпы спорты бар, адамдар демалатыны бар, фонтаны бар, жақсы демалыс орындарын жақсы туризм мәселесіне қазір ойысамыз. Хабарласқан көрермен бар екен, әлі де болса сауалына жауап алғысы келетін. Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Айта беріңіз. Саламатсыз. Шалқар қаласына хабарласып тұрмын. Есімім Гүлхан. Қандай мәселемен? Әсімге сұрағым бар. Қаланы абаттандыру жұмыстары қалай жүргізілуде? Және де мына Шалқар Базой тас жолы бойынан салынған балалар ойын ашылды ғой. Соның алдағы жұмыс абаттандыру жұмыстары қандай жоспарлар бар? Рахмет сауалыңызға. Жаңа мен осы как айтып жатыр едім осы жұмыстарымды мен. Енді Базой трассасының бойына біздер әрине салдық. Қазіргі күні 4 бөлік қылып, воркауты бар, ішінде барлығын да жасап шығардық. Бұндай жұмыстар енді биыл тағы да Шалқар қаласының орталығына 5 жерге жасап қойдық. Балалар ойын алаңдарын, көркейту жұмыстарын. Енді жаңа айтқандай мына Газшылар қалашығында көлдің жағасына ертең үлкен аллея саламыз жоспарлап отырмыз. Бұл енді шамалы көлдің жұмыстарының аяқталуын күтіп отырмыз, өйткені қазір салған кезде біздің жасаған жұмыстарымыз бүлініп қалатын несі бар, сол себепті сол жерлерде жасаймыз. Сонымен қатар мынау Газшылар қалашығындағы көп қабатты үйлер бар біздерде,
солардың орталарын абаттандыру жұмыстарын жалғастырамыз. Олардың көбін әрине жаңа 20-сын қазір жарық шамдармен барлығын орнатып қойдық, үйлеріне жарықтандыру жұмыстарын. Енді алдымызға тағы да осы үйлерді әрмен қатар жалғастырып, жарық шамдармен іштерін абаттандыру жұмыстарын, дворларының барлығын алуларын жасаймыз. Жанболат Өтеғұлұлы, әрине айтылатын мәселе көп, жаңадан бері мейлінше 50 минуттың ішінде Шалқар ауданына қатысты көптеген мәселелерді қаузадық. Енді көрерменнің де көкейіне шықты деген ойдамыз. Дей тұрғанмен қорытындылап өтсек, алда қандай мәселе бар біз таңғалатын? Енді алда енді жалпы қазіргі күнгі кешегі енді мемлекет басшысының тапсырмасына байланысты үлкен жобалар бар жасалатын біздерде. Енді оның ішінде жаңа жоғарыда көтерілгенде білім саласының жетіспейтін мектептердің осында бізде басталып кеткен құрылыстардың оның ішінде мына білім саласындағы екі мектебіміздің құрылысын аяқтау біздерде үлкен мәселеміз біздің. Сонымен қатар Базау елді мекеніне жаңа айтып жатырмын, үлкен мектептің құрылысын бастаймыз деп биыл жобалау сметалық құжаттар дайындалып жатыр. Бұл енді айттық жаңа жоғарыда. Осындай жұмыстарды қолға алып кадрлық мәселелер қазіргі күнде бізде енді кадрмен былай толықтай қамтылғанбыз. Бұл мәселелерді жетіспейтіндердің болашақта шешеміз. Енді жақсы, ендеше жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта жұмыстарыңыздың нәтижелі болған қалаймыз. Және де бағанадан бері көрермендеріміз айтып жатыр ғой, көптеген мәселелерге, сауалдарға өзің жауап беріп, уәде беріп жатсыз. Енді шынымен де орындалады ғой 23 жылы. Жақсы, ендеше барынша Шалқар ауданының мәселесін қаузадық. Ең басты жабулы қазан жабулы күйінде қалмай, берілген уәделер орындалады деп сенейік. Осымен сұхбатымыз аяқталды. Аман болыңыздар, сау болыңыздар.